Қазақстандағы ең бай және ең кедей зейнеткерлер қайда тұрады? Және олар қанша зейнетақы алады? Ең көп зейнетақы алатын жан кезінде қандай жұмыс атқарған? Лайықты қарттықты қалай қамтамасыз ету керек? 1,5 миллион теңге зейнетақы алу мүмкін бе? Алса қай өңірдің, болмаса қай елдің зейнеткерлері алады? Тақырып қызықтырса видеоны қарап шығыңыз. Достар, арнамызға тіркеліп, лайк басып, пікір жазуды ұмытпаңыздар. Зейнеткерлердің өмір сүру деңгейі мәселесі Қазақстандағы өзекті әлеуметтік мәселелердің бірі болып қала береді. Бірыңғай зейнетақы қорының мәліметінше бүгінде 340 мыңнан астам зейнеткер күнкөріс деңгейінде өтемейтін ең төменгі зейнетақы төлемдерін алады. Лайықты кәрілікке қалай ақша табуға болады? Және ең ауқатты зейнеткерлер қай аймақта тұратыны туралы толығырақ айтатын боламыз. Зейнетақы жүйесін жаңғыртуға қарамастан, қазақстандықтардың айтарлықтай бөлігі, әсіресе соңғы 10 жылдықтарда зейнеткерлікке шыққанда жайлы өмір сүру үшін жеткілікті қаражат жинай алмады. 1998 жылға дейін жүйе тек ынтымақ үлгісіне негізделді. Зейнетақы еңбекке қабілетті халықтың жарналары арқылы төленді. Алайда жинақтаушы жүйеге көшу кезінде қомақты зейнетақы жинақтарын қалыптастырып үлгермеген көптеген азаматтар қиын жағдайға тап болды. Бүгінде Қазақстандағы зейнеткерлердің саны 2,4 миллион адамды құрайды. Оның 14%, яғни 341 мың қария бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан 30.384 теңге көлемінде ай сайынғы зейнетақы төлемін алады. Осының аясында еліміздегі ең жоғарғы зейнетақыны бір алушының статистикасы ерекше көзге түседі. Оның ай сайынғы төлемі шамамен 945 мың теңгені құрайды. Аймақтық профильге қарағанда бұл адам мұнайшы немесе кенші болып жұмыс істеген деп болжауға болады. Айынан 1 миллионға жуық зейнетақы алатын зейнеткер шынында да бақытты деуге болады. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының мәліметі бойынша ең жоғарғы зейнетақы төлемдері, яғни 400 мың теңгеден астам, Ұлытау өңірінде, сондай-ақ Астана мен Алматы қалаларында тіркелген. Батыс Қазақстан және Шығыс Қазақстан облыстарында бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан төленетін зейнетақы төлемдерінің ең жоғарғы мөлшері шамамен 400 мың теңгені құрайды. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан түсетін төлемдердің ең жоғарғы сомасы бойынша ең төменгі көрсеткіштер Алматы облысында тіркелді, яғни 166 мың теңге. Еске сала өтсек, Қазақстанда зейнетақы 3 құрамдас бөліктен тұрады. Ең біріншісі базалық зейнетақы. Оның мөлшері зейнетақы жүйесіне қатысу өтіліне және өмір сүру құнына байланысты. Ынтымақты зейнетақы 1998 жылға дейін еңбек өтілі бар азаматтарға арналған. Жинақтаушы зейнетақы бірыңғай зейнетақы қорына жеке жарналар есебінен қалыптасатыны белгілі. 2025 жылдан бастап Қазақстанда зейнетақы индекстелетін болады. Мысалы, базалық зейнетақының ең жоғарғы мөлшері 50.851 теңге. Базалық зейнетақы төлемінің ең төменгі мөлшері 32.360 теңге. Ең төменгі зейнетақы 62.771 теңге болады. Лайықты зейнетақы алу үшін бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры мамандарының пікірінше, еңбек өміріңізде тұрақты түрде зейнетақы жарналарын енгізу қажет. Яғни ай сайын үзбей ақша аударып отыру қажет. Мысалы, зейнеткерлік жасқа дейін 40 миллион теңге үнемдеу және қартайғанда шамамен 280 мың теңге алу үшін ай сайын шамамен
360 мың теңге құрайтын жалақыңыздың 10%-ын ұстап қалуыңыз керек. Сәйкесінше, зейнетақы алу үшін бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына тұрақты және толық жарналар енгізу қажет. Өйткені жарналардың еңбек өмірінің басынан бастап жүргізілуін қамтамасыз ету де маңызды. Зейнетақы жинақтарын қалыптастыру, бірақ оның әсерін алу үшін қажет. Сонымен қатар, Қазақстанда жарналар төлеу тарихына сүйене отырып, мемлекеттік базалық зейнетақы төлемінің мөлшерін анықтау үшін қажетті ресми жұмыс тәжірибесі қалыптасады. Мұндай жарналарды төлеудің жүйелілігі ұлғаюына әкелетін еңбек өтілі соғұрлым көп болады, дейді мамандар. Зейнетке шығуға дайындалға көмектесу үшін бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры инвесторларға болашақ зейнетақы кірістерін дұрыс жоспарлауға және қажетті шараларды қабылдауға мүмкіндік беретін арнайы зейнетақы калькуляторын пайдалануды ұсынады. Moneymail және Aion зейнетақы қорының зерттеуіне сәйкес, Испания, Америка және Германия тұрғындары ең көп зейнетақы төлемдерін алады. Осылайша, Испанияда зейнеткерлер айына 1,7 миллион теңгеге дейінгі төлемдерге иек арта алады. Мұндағы зейнетақы жүйесі ынтымақтастық үлгісіне негізделген. Мұнда зейнетақы мөлшері еңбек өтіліне және жалақы деңгейіне байланысты. Бұл елдерде 65 жастан бастап зейнетке шығуға болады. Зейнеткерлер ай сайын 1,6 миллион теңгеге дейін алуға мүмкіндігі бар. Америкада жүйе мемлекеттік төлемдерді, әлеуметтік қамсыздандыру және жеке зейнетақы жинақтарын біріктіреді. Бұл соманы алу үшін сіз жұмыс беруші мен қызметкер арасында бөлінген табыстың 12,5% мөлшерінде 35 жыл бойы тұрақты жарналар енгізуіңіз қажет. Германияда зейнетақының ең жоғарғы мөлшері айына 1,2 миллион теңгені құрайды. Төлемдер еңбек өтілі бойынша жалпы жинақ жалақы негізінде анықталады және жыл сайын елдің орташа табысына индекстеліп отырады. Бұған дейін еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі 2025 жылдың 1 қаңтарынан бастап егде жастағы қазақстандықтардың төлемдері инфляция деңгейінен 2%-ға озып, 8,5%-ға өсетіні хабарлаған болатын. 2025 жылы зейнетақы төлеуге республикалық бюджеттен 4,231,3 миллиард теңге бөлінді. Шетелдегідей, яғни Германия, Испания, Америкадағыдай 1,7 миллион теңге зейнетақы алу әзірге қазақстандықтар үшін арман болып қала бермек.